Ақшам шерифлеріңіз қайырлы олсын, Юақырым телеканалында хаберлер жанлы йayында, студияда Муслим Умеров бұлына. 8 кіші үшін 147 ел. Ярын Ростов-на-Дону махкемесінде махкеме отырушы olacak. Türkiye телеканалларда Қырым-татар режиссерінің фильмі көстерілежектір. Ижғал етілген Қырымда да 40 яны ковид хастасы бар. Ижғал етілген Ақярда 19 инсан хасталанды. Бұл ақта Ижғалжы акимет хабереті, умумен пандемия башындан Ижғал алтындаки ярамадада 3341 инсан ковид-19-ға оғырады. 42 әләк олды. Ижғал етілген Ақярда 675 инсан хасталанды, 20 адам өлді. Қытай Украинада түневін 2905 адам хасталыққа оғырады, 53 инсан әләк олды. Буақта сағылық сақлав назиры Максим Степанов білдірді. Коронавирус пандемиясын башында наманаман 160 бин украиналы бұл хасталыққа оғырады, 3264 хаста әләк олды. Ковидның ең чоқ яйылған бөлгелері арасында Тернопиль, Харкив, Одесса, Львив вилетлері или Киев шері. Украина сағылық сақлав назиры Максим Степанов сөзлеріне көре, назирлік карантин вақтында мектеплер ве бала бақшалардың айры чалышма тәртібіні теминлемеге азыр телекесізлік тедбірлерінің еріне кетірілмесі үшін ерлі акимет органлары месулетлідір. Ми домовились по багатьма позицій, що саме ми будемо робити. Я готовий ініціювати ці зміни в постанови уряду. В свою чергу мери міст підтримали, що ми повинні не проводити зараз будь-які масові заходи, що треба контроль на транспорті, що треба контроль на тих же ринках і решта закладах, в яких потребує цей контроль. В свою чергу вони запропонували там інший режим, наприклад, роботи шкіл або дитячих садочків. Ми готові все це підтримувати і заради єдиного, щоб ми зупинили COVID-19. Mahkeme neticesi beklenili yarın Rostov-na-Donudaki Arbi mahkemesinde saat 15'te uydurulgan Hizbut Tahrir işi 2. Bakçısaray grupasının siyasi mübüslerine mahkeme kararı çıkarılacaktır. Hatırlatmalı ki Qabatlov tarafı 8 mübüske 147 sene devamında hapiste tutup müddetini istey. Dava işi 2017 sene oktyabr ayında peyda oldu. O vakıtı FSB hizmeti Bakçısaray'daki Kırım Tatarlar evlerinde kutlevi tintüvler geçirdi. İşgalciler Rusya'da yasak etilgen Hizbut Tahrir alakasında Qabatlov 6 şahısını terörcü olarak saya bu Timur İbragimov, Marlen Asanov, Mehmet Belalov, Siran Saliyev, Server Zekeriya ve Ernest Ametov. 6 aydan son 2018 senesi FSB'ciler Bakçısaray'da daiki Kırım Tatarı yani Kırım Birdemligi koordinatörü Server Mustafayev ve Dem Smailov'nu tutup aldı. Hizbut Tahrir işinin 2. Bakçısaray grupası tahqiqat ve mahkeme ceryanı 3 sene süre. 8 siyasi mübüsіне 15 yıldan 21 yılға kadar ser tapız cezası berili. Siyasi mübüsler xabatsız olğanları aqta bildirip, FSB tarafından tahqiqat uydurmalar aqta bildirmekteler. Anana oğlusunu qaytarın. Siyasi baskınlıqlarga qarşı anasının narazılıqlarıdır. İşgal etilgen Bakçısaray'da siyasi mübüs sabık Kırım Birdemligi koordinatörü Server Mustafayev'nin anası Maye Mustafayeva yalnız piketine bugün çıktı. На плакате написано: разговоры в мечети не преступление, верните мне сына. То есть судят за что? За то, что сейчас просто пойти даже в мечеть – это преступление, просто поговорить. Все их обвинение строится на том, что они пришли просто в мечеть, поговорили, и сейчас им грозят сроки от 15 до 21 года лишения свободы. Сервер был 3 раза удален с процесса. Один раз, это вот последний раз даже было такое, что его на неделю удалили вплоть до прений.
Кырым бірдемлігі Джемат тешкілаты Хизбут Тахрир екінші бақшысырай группасы давасының екілемесіне бағышланған мұражатыны дәржетті. Анда секі саяси мүбіслер Кырым бірдемлігіне әлақасы олып, тевқі ветілген саяси мүбіслерінің ақрабаларыны, адвокатларыны ве активистлеріні бір араға кетірді. Кырым бірдемлігінің активисті Сервер Чолакчык мұражатының тафсилятлары ве активистлерінің насыл бір жевап беклегені ақында бізім мұхбирлерімізге де айтып берді. Наше заявление адресовано в первую очередь крымскому джемату, которому не безразлична судьба своих сынов, дабы держать его в курсе того чинимого беспредела произвола со стороны силовиков, судебной власти и всего государственного аппарата. Также наше заявление адресовано всем, кому не безразлична судьба наших соотечественников. Это международные правозащитные организации, адвокаты, блогеры, а также обычные люди, кому интересна судьба крымских мусульман, крымских татар. Также надеемся, что международные организации и правительства влиятельных стран примут необходимые резолюции и выработают определенные механизмы давления на тех, кто чинит беспредел, и в ближайшее время включатся в работу по освобождению несправедливо угнетенных граждан. Кырым Ижғал юғары махкемесі тағатының шефаты бойынша граждан журналисті Ремзи Бекировның тевқифны да 3 айға девам етті. Адвокат білдіргеніні кібі ФСБ Бекиров ве Хизбут Тахрир екінші Ахмежит Сахте давасының группадаки башқа фигурантларыны қабатлав малиматларынан таныштырмаға етішмей, о 55 жылтан ибарет. Саяси мүбіслеріні жаза изоляторынден ФСБ идаресіне ратлық күнлеріне де таныштырмақ үшін алып кетерелер. Следователь просил продлить еще на 3 месяца для того, чтобы доознакомливать с материалами дела. Обосновывал все стандартно, может скрыться, может повлиять на следствие, может найти скрытых свидетелей. Мы были против этого, подготовили письменные возражения, которые приобщили к материалам дела, но, к сожалению, как и по всем фигурантам данного дела, суд не услышал доводы защиты и продлил на 3 месяца. Ремзи передавал всему джемату большой селям, всех благодарил и попросил передать такой, как сказать, плакат или что такое, где написал «Берликте Кувет», да, что значит «сила в единстве». Бірлешік миллетлер тешкілаты невбеттікі сефер Қырымда Русияның әрекетлеріні маккүм етті. Бұақта Украина тышышлер назирінің бірінші муавины Эмине Джипаров өз Facebook сайфесінде білдірді. Женевреде ООН, яғни Бірлешік миллетлер тешкілаты 45-ші сессия вақтында умуми ариза yazılды. Весиқада халқара бірлешмесі Русияны халқара гуманитар аққына уйып, Украина топрақ бүтінлігіне бозмамаға чағыра. Початку вересня Генасамблея ухвалила рішення про включення до проєкту порядку денного нової сесії окремого пункту «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Ми плануємо ініціювати обговорення за участі всіх держав-членів ООН комплексного підходу до вирішення нагальних проблем в Криму і на Донбасі. Друге. Захист прав людини. Російська Федерація, як держава-окупант, продовжує ігнорувати положення 4 резолюцій Генеральної асамблеї, які закликають до припинення грубих порушень прав людини в окупованому Криму. Міжнародна спільнота, в принципі, добре усвідомлює, що захоплення Росією Криму і її мілітаризація несе загрози не лише безпеці України, але і набагато ширшому регіону. Відновлення об'єктів ядерної інфраструктури, використання баз на півострові для дестабілізації ситуації на Близькому Сході, незаконні військові навчання, перешкоджання міжнародній навігації, призов громадян України до російської армії. Ці та інші елементи будуть відображені в оновленій резолюції, яка буде присвячена проблематиці мілітаризації.
Режиссер Нариман Алиевның «Эвге» фильмі Түркия каналларының бірісінде көстерілежек. Бұл вақтан Нариман өзі Facebook сайфесінде білдірді. Хатырлатмалы ки «Эвге» фильмі Алмания кинофестивалінде ән яқшы метин, яғни сценарий унванны әлде етті. Бұндан ғайры о 10-шы Одесса халқара кинофестивалінде гран-при қазанды. Украина актер ве режиссері Ахтем Ситаблаев бұл фильмде Мустафа бабасы денілген баш рөліні ойнады. Сюжетке көре Мустафаның оғлы Донбасста бабасы оғысыны ватандай жәлделген Қырымда дефін етмеге қарар ала. Нариман Алиев Қырым-татар асылы Украин режиссерыдыр. О сенсіз фильмні Берлин кинофестивалінде тақдим еткенеді. О яратыжылықта режиссер айле мұнасибетлер, адетлер ве Қырым-татар турмышны тәтқиқ ете. Будаққаларға бұл соңки малюматы еді. Бізім сайфеміздегі олған бұтын малюматларынан таныш олып, сақлықнен қалыңыз.